Бүгүн мынау мындай бир тарыхта бир кабагат катилтүүгө келмейт шаар бир мындай бир жагдаяттар бар. Мисалы калай болгондо да Чолок, мисалы Михаил Чолоковду айттым. Сол тоноктон да жазган ол эмес деген секилди. Немесе мына мисалы Магжандын очеркиси бар. Магжан өзү мейли сери десин, пери десин, унайды өмүр менен акан баган деп акандын өмүрүнө бек ынтызар болгон адам. Мына Магжан. Мағжан енді Ильяс жазды ғой. Ильястың жазған әрине мен поэма тұрғыдан өте шеде бір поэма, 20-шы ғасырдың басындағы айтулы поэманың бірі, бірақ бұл көркемдік тұрғыдан ғажап поэма. Ал деректілік тұрғыдан келгенде Мағжанның очеркісі мен екеуінде екі айрық пікір бар мысалы. Онда мысалы құлагерді өлтірген батыраш деген ұғымды айтатын болса Ильяс Жансүгіров, ал кім? Мағжан ақаның көзін көрген 15-16 адамнан дерек жазып ала, соның өзінде Барақбайдың шабарманы Бөрібай деген адам өлтірді деп анау әндегі тұрған Бөрібай, құлагер әндегі тұрған Бөрібай деп тұрғаны сол деп. Енді қалай болғанда өте кесімді жақсы пікір айтады. Осы секілді мысалы Бекежанды өлтірген әгі кім, Төлегенді өлтірген Бекежан емес Қарабалта деген секілді пікірлер бар. Осы жердегі Бекежанның аты аталғандықтан, Төлегеннің аты аталғандықтан біз Қыз Жібекті айтпай қоймаймыз ғой. Менің сұрағым келіп отырғаны, біз жаңсақ осындай бір анығы мен таныға ажыратылмаған осындай біз негізсіз теліп жүрген осындай тарихта белгілі бір тұлғалар бар ма? Бір қатысыз негізінде біз айтып жүргеніміз қате, бұның ақ иесі құдайшылығы осы еді дейтіндей. Сосын кейін екінші осы Қыз Жібектің аты аталғандықтан оның әкесі Сырлыбайдың айтулы би болғандығын біз білеміз. Осы хақында да сұрағым келіп отыр. Сосын беймәлім тағы да бір адамдар бар ғой. Сартай батыр деген секілді. Осы кісілердің қоғамдағы рөлі, біз білмейтін қалтарсыз ұстарын бір кішкене деп айтып өтсеңіз. Ана жері жақсы. Бірінші мен Сартай батырдан бастайын. Жау жүрек мың бала деген. Кино шықты ғой. Осы 2013 жылы ма, ұмытпаса менің мақалам шықты. Қазақ тарихы газет, Қазақ тарих журналы мен ана тілі газетіне Сартай батыр туралы, ақиқат туралы жалпы, деректерін дейді жалпы, Сартай туралы. Міне осыған тоқталайық, жалпы осы аңырқайға қатысқан Сартай мың бала дейді ғой, жорық. Бұл туралы өкінішке орай мың бала туралы жазба деректер жоқ. Сол кездегі теп келіпті қарайық. Тағы басқа орыстың жаз еңбектері. Қайдан шығып отырсың? Жау жүрек мың бала деген. Бұл мынау кешегі 20-шы өткен ғасырдың 30-шы жылдары өмір сүрген атақты Арал өңірінде белгілі жырау болған Нұрмағамбет Қошанов деген. Сол кісі бастаған осы Сартай батыр деген үлкен шыр жазған жау жүрек мың бала деп. Бірақ сол жазба сол жыр үшін, дастан үшін ол кісі 37-38 жылдары репрессияны құрбанына айналады. Ойбай, ой. Сол негізде сол Арал өңірі халықтарында қалып қойған осы біздің мың бала сол аңырқай бұланты түбінде шайқасқа қатысқан деген сияқты. Бірақ енді оны анықтау керек. Шынымен қатысты ма бұлар, қатыспады ма жас балдар? Бірақ дегенмен сол мың баладағы аты аталған Сартай батыр болсын, тағы да осы Қосым Қожа болсын, осы кісілер жалпы тарихи еңбектерде бар ма сол кездегі? Міне осыған тоқталатын болсақ, ең бірінші біздің сүйенетініміз 1731-33 жылдары күшсізде дипломатиялық іспен жүрген Тепкеліптің кейін жазған күнделігін рапортын айтуға болады, кейін Анна Яғымаға жазған. Сонда осы Сартайдың, Ақша батырдың, Құл батырдың рөлдері анық айтылған. Яғни бұдан көрсететін және сонымен бірге осы шекті руының үлкен биі Сырлыбайдың да рөлі айтылады. Яғни жазба деректерде Тепкеліптің күнделігінде. Одан кейінгі еңбектерде де бар, енді оның барлығын қазір айта бермей ақ қояйын енді қазір. Міне сол неде қарайтын болсақ, бұл Тепкеліптің осы еңбегін сол кездегі жазған естелігін саралай келе айтуға болады, ең алғашқы Ресейдің осы Қазақстанға келген елшілер мен осы батырлардың қақтығысуы Сырлыбай бастаған, Сартай бастаған. Бұл нені білдіреді? Бұл жалпы қазақ халқының, кіші жүз халқының, сол Арал өңірі халықтарының жалпы мынау Ресеймен ондай үлкен қарым қатынаста келмегендігі,
Мысалы, күшіздің қаны Әбілқайыр айтты ғой, мен сіздің одақ болам, не болам деп. Міне осыған кейін мынау Аралдың өңірін билеген Әлім Шөмен рулары қарсы болды. Олар Батыр Сұлтанды нетті өзіне қан көтерді. Неге қан көтерді? Вяткин еңбегінде Батыр Сырым деген жақсы жазылған бұл туралы. Яғни күші жүздің сырдың бойын неткен шайлаған руларының барлығы Батыр Сұлтанды қалады деп. Яғни Батыр Сұлтан бұл осы сол кезде Қиуа мен сол Аралдың өңіріне өте беделді адам болған. Бұл туралы енді Исмурзин Жәнібек деген ағамыз жақсы жазған, бұл арнайы еңбегі бар жазған кандидаттар. Жалпы айтайын деп отырған мәселе, мен біз қазақ тарихында Сырлыбайдың рөлі қандай? Сырлыбай Шекті руынан шыққан соң 18-ші ғасырда Қыз Жібектің әкесі. Біздің мынау ру шежірелері бар ғой. Шежіреде біздің тарихи еңбектер ғой енді үлкен неміз. Сол ру шежірелерге сүйенетін болсақ, әсіресе Кіші жүздің. Кіші жүздің ішінде Әлім Шекті дейміз. Шекті енді негізінен лақап аты. Енді шежіре бойынша Шаманақ дейді. Шаманақ. Солай ма? Иә, Шаманақ деп. Енді орыс жазбаларында ғой Шекті деп жүргені. Негізі Шаманақ қой, дұрыс. Шаманақ. Шаманақ па? Шаманақ. Ой, сонда мысалы Шыңғыстан Жақайым туады. Жақайым бөліне береді аталық көздері. Соның ішінде осы Сырлыбай би бар. Осы Сырлыбайлар деген ру бар. Анау тепкелікке қарсы шыққан Қожасының бес баласының бесеуінде рулары бар осы Аралдың өңірінде. Арал өңірінде сақталған. Үлкен-үлкен ру болып отыр олардың барлығы. Солардың руларын шежіресін қарайтын болсақ, Сырлыбай руының шежіресінде Қыз Жібек сол Сырлыбайдың несі болып келеді. Қызы болып келеді. Иә, ол шежіре енді біздің ауызекі не болғанмен ол да бізге үлкен дерек көзі ғой. Бірақ енді сол жазба деректерде Сырлыбай бар ма деген уақытта осы тепкеліктің күнделігінде кейінгі жазбаларда осы Сырлыбай би туралы мәліметтер бар. Әсіресе соңғы мәліметті мен оқыдым. Үлкен тарихшы ғалым Әбілсейіт Мұхтар деген кісінің Нұралы хан сайлауындағы шындық деген оқыпсам, қазақ тарихында жарық көткей бұрын мен оқығанмын. Сонда осы Нұралы хан сайлауға қатысқандардың ішінде Шекті Сырлыбай бидің неткендігі бар, қатысқандығы бар. Яғни бұл кісі тарихта болғандығын осындай еңбектерден біз анық байқай аламыз деп айта аламыз. Бірақ дегенмен бұны нетпеуіміз керек, бұны тереңдетіп зерттеуіміз керек. Ол үшін біз мына Москваның мынау сыртқы мынау Москвадағы үлкен бұрынғы мынау Дренактис деген сияқты сол қорларды қарасақ бәлкім осы мәліметтерді нетуі мүмкін. Тереңдетіп табылуы мүмкін. Осыған зерттелу керек шығар деп ойлаймын. Соны аймақ болып үлкен жобалар дайындаса, 18-ші ғасырдың, 19-ші ғасырдың мынау тұлғалардың портреті туралы. Онда осы Сырлыбай да ашылып қалар. Енді Сартай да ашылып қалар әрі қарай. Сартай туралы біз жаздық. Сартай туралы үлкен источниктер, деректердің мол шоғыры. Әсіресе мынау Иглстрим күшізді үшке бөлді ғой. Осы кезде Сартайдың есімі де аталады. Нұралыны тақтан түсіру жөнінде 20-ден аса старшындар күшіздің нетті ғой қатқа қол қойған уақытта осы қолда Сартайдың да есімі жүр. Және күшізде мынау Әлімір бірлестігіне үлкен старшын болғандығы туралы үлкен Сартайдың есімі аталады. Сондықтан да солардың барлығын қамтып жаздық енді газетте, үлкен журналдарда. Бірақ дегенмен бұнымен тоқтап қала алмайды. Жұмыс ары қарай атқарылу керек па деп ойлаймын. Дұрыс. Осы жерде Мүсірәлі Сопы туралы да айтасыз ғой. Мүсірәлі Сопы Қосымқожа туралы мәліметтер бар ұлы. Одан кейін немересі Әбжәлел Қосымқожалы туралы үлкен мәліметтер бар. Ол ана материал паисторик деген Қазақская СССР деген еңбек бұрын шықты ғой. Осы ұмытпасам соғыс жылдары шықты ғой құжаттар жинағы. Одан кейін орыс қазақ қарым-қатынастар деген құжаттар жинағында да осы сонда да осы кімдердің осы ұмытпасам осы Қосымқожаның есімі аталады. Одан кейін Жәнібек Исмурзин деген ғалымның еңбектерінде осы Батыр Сұлтан туралы еңбектерінде осы Қосымқожа туралы айтылады.
Енді Мүсірәлі туралы қазіргі таңда арнайы жазба мәліметтер жоқ. Бірақ оның ұлдары туралы, ұрпақтары туралы мәліметтер бар. Енді мәселе айтқан уақытта неге сопы деп тіркеді екен? Енді біздің қазақ халқы бұрыннан Яссауи заманынан сопыл ғылыммен жүрді ғой. Сопыл ғылыммен. Бұл дін қайраткері ғой сен үлкен. Е, дін қайраткері бұл енді сүниттік бағыттағы жол ғой. Яссауидің мектебі ғой біздің. Иә, иә. Қазіргі таңда жүр ғой. Яссауи ол Ахлас сунна ол жамағаттан бөлек деп. Ол дұрыс емес, қате пікір. Біздің модель ғой, таза модель. Иә. Сондықтан да жалпы мынау Мүсірәлі жалпы мынау Тәуке ханның кезінде Мүсірәлінің билікке келуі, діндік қасын ұстауы Мүсірәлінің Қазақ хандығында сопылық жолдың кең салтанат құрғандығын көруімізге болады. Осының артында еңбекшілігі қалмаған. Еңбек қалған жоқ, бірақ ұрпақтары туралы оның ұрпақтарының, аталарының үлкен әулие адамдар екендігі, діни сопы адамдар екендігі жақсы жазылған. Ол туралы 18-ші ғасырдағы зерттеушілердің жалпы саяхатшылардың еңбектерінде бар. Мүсірәлі туралы. Жоқ, Мүсірәлі емес, жалпы оның ұрпақтары туралы. Ұлы, немересі туралы мәліметтер бар. Әсіресе Әбжәлел Қосымқожаұлы Сартай батырмен, кіммен бірге, Сырымдатұлымен бірге Анна Яннаға хат жазады ғой, Нұралының тақтан кетсін деп. Сол уақытта осы хатты бекіткен Сырымдатұлымен бірге жағы Мүсірәлінің немересі Әбжәлел Қосымқожаұлы аталады. Яғни Әбжәлелді Құсайынов болу керек, Мұхамеджан Құсайынов. Ол кісі айтады, бұл 300-ге беделді пір адам болған дейді. Пір. Пір деген енді сопы деген сөз ғой. Сопының идеалы ғой. Идеал деген сөз. Дін қайраткер екенін көруге болады. Міне осындай мәліметтер. Өте бір осы жерде бағана бір аузыңыздан шығып қалған бір сөздің ұшығын шығарып кеттіңіз, оны қайтадан қоймақпын. Ол былтыр жарияладық ау деймін үлкен екі сұхбат ретінде бұл Қоңырқожа қожықтарға байланысты былтыр айтып отырғаным 140 жылдығы болды ау деймін енді мен шындап келгенде ол кісінің бір атын естігенмен қандай үлкен мазмұнды қызметтерде мазмұнды ішті адам болғандығын сол сіздің жазбаңыз арқылы білдім десем ол өтірік айтқандығым емес сонда сіз мына Қызылорда атауына қатысты атау ұсынған сол кісі екендігін қателеспесем қазақ әліппесінде қай жылдар екен енді Орынбордан шықты ғой әйтеуір сол иә татар баспасынан шықты татар баспасы 21 ме екен қай жылдар шықты екен жоқ жоқ сол 11-12 жылдар ма сол шама осында екі дерек келтіресіз осы Қоңырқожаны Қоңырқожаны кішкене. Жоқ, әліппесін білемін, өзім менде бар ғой кітап. Мен оны есіме түсіп, болмағанда алып келетін едім. Кішкене таратып айтып берсеңіз, Қоңырқожаны. Енді Қоңырқожаны бірінші. Оның Сұлтан Қожық ұлы ғой енді. Әкесі ғой соның, Қоңырқожа. Енді соның ұлы ғой, ең кіші ұлы емес пе? Сұлтан кіші ұлы. Қандай мысалы қарап отырсаңыз, әулетіндегі біршама адамдардың атын айтып түсін түсіп өтіп, сіз көбісі өнер қонған, керемет біреу суретші болған, керемет әулет екендігін айтасыз. Қоңырқожаны менен бұрын зерттегендер болды. Енді мен алғашқы соңғы деп айтсам, ұят болады ол. Бірақ Қоңырқожа туралы қалам тартқандардың ішінде Мәмбет Қойгелді ағамыздың еңбегін айтуға керек. Қоңырқожа Қожықовтың тергеу материалдарына сүйенген үлкен мақаласы бар. Оны біз айтпай өте алмаймыз. Сосын Қоңырқожа Қожықовтың әулеті туралы жазған белгілі зерттеуші этнограф Тынышбай Дайрабай ағамыздың үлкен зерттеу мақаласы бар. Ол еңбекті де біз айтпай өте алмаймыз. Одан кейін Қоңырқожаны терең зерттеген түркі мұсылмандық қозғалыстағы рөлін зерттеген Сәулебек Рүстемов ағамыздың зерттеу мақаласын біз айтпай өте алмаймыз. Одан кейін осы Қызылордаға атауын беруде Хазіретәлі Тұрсын ағамыздың да зерттеу мақаласынан біз аттап өте алмаймыз. Олардың бәріне біз тоқталдық. Сөйтіп енді одан бөлек мына Өзбекстан мұрағатына сүйене отырып осы Қазақстанда ағарту институтын ашуы, талап қоғамында ұйымдастыруы, тағы да басқа мынау оның ғылым көшпенділер деген ұйым құрды ғой. Көшпенділер ұйымы, иә, иә. Жалпы мынау менің енді ашқан жаңалығым демей-ақ қояйын, бұрыннан ашылған ғой. Мен көбіне сол мақалада солардың еңбектеріне
талдай жасай отырып, сілтеме бере отырып, қоңырау жоқ, қор жоқтың жалпы ағартушылық миссиясына бір терең баруға тырыстым барынша. Әсіресе мынау 20-шы жылдары. Қырғыз ғылыми комиссиясы болсын, қазақ ағарту институтында рөлі болсын, тағы да басқа жұмыстарына. Е жалпы айтайын деп отқан, жалпы біз тарихшылар айтқан уақытта, еңбек жазған уақытта ең бірінші ол зерттеу еңбектің тарихтамасына айтпай өте алмаймыз. Міндетті түрде айтуымыз керек. Дұрыс. Міне соған сүйене отырып, осы Қоңырқожаның өмірі мен қызметіне жалпы бір талдау сипаттама бергенде болып өттік мақаланы. Енді бұл соңғысы емес, бұл туралы үлкен кітап шықса да болады. Қоңырқожа Қожықов өмірі мен қоғамдық ағартушылық қызмет десек, үлкен монография шықса да ол сүбелі іс қой. Құжаттар жинағы шығып жатса, ол үлкен еңбек екен. Шығару керек, тоқтап қалмау керек. Бір мақаламен, көлемді мақаламен айтып қалсақ, ол ыңғайсыз болады. Сондықтан да жалпы айтайын деп отырған мәселе 20-шы ғасырдың басында қазақ қайраткерлерінің ішінде мынау түркі мұсылмандық қозғалыста Қоңырқожа Қожықовтың рөлі өте жоғары болды. Түркістан өңірінде. Түркістан өңірінде 20-шы ғасырдың басында жадидтік ағартушылар қаулап шықты. Біз енді көбіне қазіргі таңда жадидтік ағартушыларды діни ағартушылармен салыстырады да, солармен қатар қояды. Дұрыс емес. Мынау 20-шы ғасыр басындағы жадидтік ағартушылар келе жатыр ғой ар жағы. Ар жағы Каспийский жатыр. Бұнда түркішілдік жатыр. Бір жағынан модернизм ғой кәдімгі. Иә. Бұлардың ағартушылық сипаты неде? Түрік халықтарының бостандығы, азаттығы, міне осы сипатта болды. Тіпті Қоңырқожа Қожықовтың өзі Рүстем Сәулебек ағамыздың кейінгі зерттеу мақаласында айтады, бұл кісі Каспринскийдің еңбегімен жақсы танысқан, семинарияда оқып жүріп, мұғалімдер семинариясында оқып жүріп, сонда осы Каспринскийдің еңбегімен жақсы танысқандық. Содан бұл кісі 17 жылға дейінгі бүкіл өмірі сол Қарнақта жадидтік мектеп ашып, сонда жалпы Қарнақ қана емес, Самарқанд түбінде тағы басқа аймақтарда осы жадидтік ағартушылық қызметке айналысқандығын айта аламыз. Сол кезде шығып жүр мынау 1911-12-ші жылы болсам, әліппенің соғы 12-ші жылы 1912 болды. Иә, сол кезде. Сосын Қоңырқожа Қожықов өзінің тергеу материалдарында айтады, мысалы берген несінде, бұл Қазақ газетінің Байтұрсыновпен бірге ұйымдастырушылардың бірі болғандығын көруге болады. Қазақ газетін. Одан кейінгі үлкен қызметі Қоңырқожаның. Мынау сіздер білесіздер, 1916 жылы Қазақ халқының азат көтерілісі болды. Патша үкіметінің жарлығына байланысты. Июнь жарлығына байланысты. Июнь жарлығына байланысты. Сонда үлкен қамтыған аймақтардың бірі осы Жетісу өлкесі ғой, Сырдың бойымен. Сонда осы жергілікті әскерлер мынау жергілікті халықты қанға неткенде, бояғанда, соны жалпы мына орталықта Думаға жеткізуде кімнің Қоңырқожаның рөлі зор болған. Дума депутаттарын осы өңірге алып келуге. Шайкиннің үйінде әсер. Бас қосуы, мысалы сонда Мұстафа Шоқаев ол кезде Думада бюро хатшысы, Түркістан өлкесі бойынша бюро хатшысы. Тепкеліп те алып келеді мұсылман фракциясының хатшысы. Одан кейін кімді Керенскийді алып келіп, сонда Керенскийдің айтқан сөзі бар дейді. Бұл орыс тарихын масқара етіп болатын болды ғой деп. Сол кезде айтқан Керенский. Сонда осылардың бәрін ұйымдастыруда Қоңырқожаның рөлі болғандығын біз көре аламыз. Енді одан кейін Керенский неге өйтіп айтып отыр? Енді Дума депутаты сол кездегі лидер ғой, демократ. Сол кездегі жергілікті басшылардың жалпы халықты құрудағы іс-әрекетін ол дұрыс бағалаған жоқ. Өткен көзі қарақты зиялы ғой. Сондықтан да бұл бағытын жалпы сол кездегі жергілікті биліктің іс-әрекетін дұрыс бағалаған жоқ. Сондықтан да ол Думада айтты, мынау жалпы жергілікті жерде Түркістан өлкесінде елді басқаратындай жергілікті жерден шыққан зиялылар бар. Солар тарту керек деп. Дұрыс, солар тарту керек. Міне сондай мәселелер бар. Енді мынау жалпы мынау Қоңырқожаның қызметінің екінші несі осы 17-ші жылы сіздер білесіздер, ақпан айында Ресейде революция болып
патша кетип тактап, бийликке убакыт чыкмай келди го. Сол кезде айтты го, бийликти курултай жыйналысына беремиз. Элди заң чыгарышы, эл башкаруу керек, депутаттар башкаруу керек деген сыякты. Сол вакытта Коңыр-Кожа Кожоковта мынау маусым айында басам көшпенділер деген уюм куруп, қазақтар мен қырғыздардың Әнжанда. Көшпенділер деген уюм куруп, сонда айтты, Ресей алаш қайраткерлерін несін қолдады бұларды. Ресей федеративті республика болу керек. Жергілікті Түркістан өлкесі соның автономиясы болу керек деген мәселе. Сол типті, сол бағытты Қоңыр-Қожа қолдады. Кейінгі мынау айтайық, осы 3-5 тамызда болу керек 17 жылы мынау осы неде Ташкентте Сырдария қазақтарын съезі өтіп, Түркістан қазақтарын соған қатысады көптеген зиялылар. Енді Аспендияров қатысты дейді, Сұлтанбек Қожанов қатысқан дейді, Иса Тоқтыбаев қатысқан дейді, Қоңыр-Қожа Қожықов сол құжаттар бар енді қатысқандар. Қазір шықты ғой оның бәрі жарыққа. Сонда осы мәселелерді көтереді. Сол неде осы Қоңыр-Қожа Қожықовтың рөлі бар. Қоңыр-Қожаның үлкен бір ерекшелігі, тағы бір ерекшелігін айтып өту керек. Бұл 17 жылдың аяғында Түркістан мұқтариаты құрылды ғой. Сол Түркістан мұқтариаты құрылған уақытта Түркістан Республикасы Министрлер Кеңесінің жауапты хатшысы болды. Яғни сауат деген көріп отыр, бұрын ағартушы болған. Сондай деңгейге көтерілген үлкен қайраткер деп біз айта аламыз. Қоңыр-Қожаның одан кейінгі екінші кезеңі басталды. Жалпы алашшылар сияқты ол екінші кезең көбіне ағартушылық сипатта болды. Әсіресе мынау 17 жылдың аяғы 18 жылдан бастап Қоңыр-Қожа енді жергілікті кеңес үкіметіне қарсы шығу мүмкін емес екенін білді. Өйткен сондықтан да ол кісі бұл жаңыз Қожықов қана емес, Иса Тоқтыбаев болсын, жалпы алаш зиялылары болсын, солардың барлығы дерлік осы кеңес үкіметін мойындап ағартушылық салаға ден қойды. Өйткені сол кезде қазақ халқын бірден бір сатақ болатын жол ол ағартушылық болды. Қазақтың көзін ашу керек болды. Сөйтіп қазақ халқына арнап институттар ашты, университеттер ашты, мектептер ашты. Ташкентте алғаш дәрісін оқыды. Географияда ма? Қоңыр-Қожа ма? Ташкентте дәріс оқыды, иә, ұмытпасам. Мен мынау айтайын деп отырғаны, бізде мынау Өзбекстанда ашылды ғой. Түркістан қалалық университет деген 18 жылы. Осыны ашуда тікелей атсалысқан Түркістанның жадитшіл ағартушылары болған. Кімдер? Мынабір қарай Абдурашид Қанып деген кісі. Мұстафа Шоқай болды. Арнай жарына төлеп, андай өндіріс өнеркәсіп иелерінен ақша алу үшін Шоқайды аттандырады. Шоқай осы Орта Азия, қазіргі САГУ деп атаймыз, Орта Азия мемлекеттік университеті. Соның негізін қалауда 17 жылдарда уақыт жүкметтің кезінде Шоқайдың рөлі зор болған Түркістан ағартушыларымен бірге. Сол. Одан кейінгі екінші қызметі осы Түркістан қалалық университеті 18 жылы Совет үкіметінің жеңісімен құрылды ғой енді. Сол уақытта Түркістан қалалық университетінде арнайы енді көбіне оқыған кімдер онда? Көбіне еуропалық ұлт өкілдерінің балдары оқыды. Орыс халқының балдары, еврей халқының балдары оқыды. Поляк халқының балдары оқыды. Ал енді жергілікті халықтарға келген уақытта олардың балдары бұл оқу орнында оқыдым деп еш мүмкіндік болмады. Сондықтан да осы кезде мұсылман секциясын ұйымдастыру керек болды. Осы мұсылман секциясын ұйымдастыруда қазақтан шыққан Санжар Аспендияров, Иса Тоқтыбаевтардың рөлі болған өзбек зиялыларымен бірге. Осы ұмытпасам 18-19 жылдары мұсылман секциясы жұмыс жасады. Неге мұсылман секциясы жұмыс жасады? Подкурс есебінде қазақ балдарын сол университетке дайындау университетке. Яғни бұл университеттің негізін қалауда біздің қазақтың зиялылары, мейлі кеңестік зиялылар болсын, алаштық зиялылар болсын, бөліп жармаймын, олардың рөлі зор болды деп мен айта аламын. Ол директор сол кезде бар. Сол мен айтатын болсақ, мен осы неге тоқталып өтейін, Орта Азия мемлекет университет деген. Түркістан қалалық университеті кейін мемлекет университет болды, бұл университет қандай университет? Бұның қазақ тарихына қатысы қандай деген сияқты. Біз кейде қазақ тарихында жоғары оқу орындарының тарихын өкінішке орай 1928 жылы ашылған қазіргі Абай атындағы университетпен шектеп қоямыз. Рамкасын. Бірақ дұрыс емес. Ең алғаш университет бұл 18 жылы ашылған
мына Орта Азия мемлекет университетімен байланыстыруымыз керек. Түркістан университетімен. Өйткені бұның негізін қалауда қазақ зиялыларының алаштық болсын, советтік болсын, интеллигенциясының рөлі орасан зор болды. Сондықтан да біз олардың еңбектерін жоққа шығара алмаймыз. Сосын онда оққан зиялылар болды қазақтың зиялылары. Сосын осы Орта Азия республикасының 20-шы, 30-шы жылдары сол Орта Азиядағы республикалар сол кездегі оның материалдық техникалық басын солар мойнына алды. Ал оның ректоры болсын, оның несі жергілікті өзбек билігіне қараған жоқ, тікелей мына орталық комитетке Москваға бағынды. Солар сайлап отырды тікелей. Кеше 60-шы жылдарға дейін. Сондықтан да Сагудың тарихында жалпы бұл тек қана Өзбекстан университеті дейін болса қате, сондықтан Орта Азияға ортақ университет, Тәжікстан болсын, Қырғызстан болсын, Қазақстан болсын, Түркіменстан болсын, солардың 20-шы 30-шы жылдары әсіресе ағарту саласы болсын, ғылым саласы болсын, жалпы халық шаруашылығын өрістетуде сол Орта Азия мемлекет университетінің рөлі зор болды деп айтсақ біз қателеспейміз. Ибатоллах берген бат әйгілі математиктер түгел содан оқыды ғой. Иә. Темірбек Жүргенов оқыды. Темірбек Жүргенов, оның зайыбы Әлімхан Ермековтің қарындасы. Дәмеш Ермекова әжеміз де сонда білім алды. Медициналық факультетте. Одан кейін Тұрар Рысқұлов кейін мемлекеттік стипендия тағайындаған. Мына ақ қағаз Тұршанова деген қазақтың Түркістан университетінде медицина факультетін бітірді. Жалғастырып. Шағзада Шонанова деген кісі ол нете алмай қалды, бітіре алмай қалды. Байдың қызы деп оны оқудан шығарып жіберді 2-ші курсында. Сондай қыздар болды бізде оқыған. Және елде сомарып, көшке кемеңгеріп, Халел Тосмұхамедов. Сол университет Ташкентте ашылған қазақ халық ағарту институтының сол университет негізін қалады. 20-шы жылы. Сол университеттің ғалымдары. Бар төлт болсын, тағы басқа үлкен ғалымдар. Халел Тосмұхамедов сол университетте бұл қызмет жасады. Сөйтіп барып, сол университетпен бірге байланыста жүріп, сол қазақ халық ағарту институтын ашып, сол Ташкенттің жанынан. Сол халық ағарту институтының жанынан Қырғыз ғылыми комиссиясын құрды, талап қоғамын құрды. Оған қазақтың сол кездегі Қоңыр Қожа, Қожықов сынды, Иса Тоқтыбаев сынды тағы да басқа зиялыларын топтастыра білді. Жалпы 20-шы 30-шы жылдары алаш зиялылары болсын, кеңес зиялыларының ағартушылардың бір 70-80% Ташкентке шоғырланды. Өйткені мәдени атмосфера болды. Мәдени енді Дихан Қамзабек ағамыз бұған жақсы сипаттама береді. Алаштанушы үлкен ғалым. Ташкент сол кезде мәдени орталық болды деп. Арасында да ол сол кезде сондай нелер болды, мәдени орталық болды. Өйткені Түркістан Советтік Автономиялық Республикасының орталығы Ташкент қаласы болды. Сондай рөлі болды. Иә. Мынау өзіңіз шамамен 14-ші жылдарау деймін. Мен қателеспесем, осы Өзбекстан мұрағаттары мен Түркменстан мұрағаттарында болдыңыздар ау? Жоқ, Түркменстанда болған емессің. Өзбекстанның мұрағаттарында болдыңыздар ау? Өзбекстанның мұрағатында 2006-та болдым. 2006 ма? 2006-та, одан кейін 2012. Жүргеновке байланысты біраз деректер таптыңыздар ау? Жүргеновке байланысты Тәжікстанда табылды. Өзбекстанда табылды, мәліметтер бар. Өте көп деп айтуға келмейді, аз. Сосын Тәжікстаннан табылды мәліметті. Ол мәліметті біз 2014-те бардық. Сол кездегі Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Елеуұлының ықпалымен. Қорқыт ата атындасың ғой? Қорқыт ата университетінде істеймін ол кезде. Менің әріптесім Ибраев Уәлихан деген әріптесімізбен бірге екеуміз сол Тәжікстанның орталығы Душанбе қаласында осы Темірбек Жүргеновке қатысты құжаттарды жинастырдық, елге әкелдік. Кейін ол кітап болып жарық көрді, құжаттар жинағы болып шықты. Бұны айтайын деп отырған мәселе, сол кезде енді кешеге дейін Темірбек Жүргенов мынау 30-шы жылдары Тәжік автономиялық республикасында қаржы наркомы болды деді ғой. Бірақ ең алғаш 29-шы жылы барған уақытта 3 айдай ол мынау стат управлениенің басқарманың басшысы болды. Сондай деректер бар. Және ол басшысы болып қойған жоқ, сол Тәжікстан автономиясын бөлек одақтас республика қылуына осы Темірбек Жүргеновтің рөлі болғандығы туралы құжаттар бар. Сосын тәжік жастарын мына сол кездегі Ленинград сынды, Москва сынды
үлкен қалаларға оқуға аттандыру, Ташкенттегі мына Орта Азия мемлекеттік университетіне оқуға аттандыруда Темірбек Жүргеновтің рөлі болды сол. Осы Тәжікстанда қаржы нарқом болып тұрған уақытта, қаржы министрі де қазіргі тілмен айтқан уақытта, ол өзі нарқом деді, қаржы нарқом. Иә, сондай істер болды осы неге барған уақытта. Енді Темірбек туралы да айтуға болады, енді ол туралы көп адамдар айтып кетті ғой, оның қазір осы біз ең жақсы жүрген тануш деп кімді айта аламыз? Объективті бір ең алғашқы жүрген танушы Рамазан Сүлейменов. Сүлейменов. Бұл кісім болсам 60-шы жылдардың аяғы болу керек, 70-шы жылдардың басы ма, Темірбек Жүргенов туралы очеркі бар. Рамазан Сүлейменовтің ең алғаш осы Темірбек Жүргеновке осы алғаш еңбек жазған сол кісі. Одан кейін бертін келе журналистика саласын зерттеген Бауыржан Иманғалиев деген ағамыз айтуға болады. Иә, иә. Үлкен ғалым Қабдолыптың шәкірті, Зейнолла Қабдолыптың, Темірбек Жүргеновтің үлкен мұраларын зерттеген үлкен ғалым, еңбектерін жарыққа шығарды. Одан Өтегалиева деген әпкеміздің еңбегі бар. Осы Бауыржанға қатысты бір дау болды ғой былтырлар. Немене дау болғанын білмейміз. Жаңа сіз айтып отырған Ибрагимов ғой, иә? Иманғалиев Бауыржан ағамызға ма? Байланысты бір дау болды. Ол дауға мен хабарым жоқ. Жақсы. Ары қарай хабарым жоқ осы даудан. Одан кейін осы Бекарыстан Мырзабай деген ағамыздың еңбегі шықты. Темірбек Жүргеновпен талай айналысып, ол да сол естеліктерін, мұраларын жинастырып жарыққа шығарды. Бірақ мен ойлаймын, алдағы уақытта Темірбек Жүргенов туралы бір үлкен монографиялық зерттеу еңбек керек па деп. Монографиялық зерттеу еңбек. Темірбек Жүргенов тек қана оның монографиялық зерттеу еңбегін оның қоғам қайраткері ретінде ашып көрсету үшін әлде де бір үлкен бір зерттеу еңбек керек шығар деп ойлаймын. Оның қазақ мәдениеті мен өнерін көтеруде, білімін көтеруде рөлі қандай болды? Жаңыз Темірбек Жүргенов сол заманына қатысты Темірбек Жүргенов елбасының жылдардағы жалпы Қазақстан мәдениеті мен оқу ағарту саласы қандай. Оны енді бұрын зерттеді Өтегалиева, аты жөні есіме түсіп отыр, оның кандидаттық жұмысы бар. Сол еңбектерге сүйене отырып, Сүлейменовтың еңбегіне сүйене отырып, Бауыржан ағамыздың, Иманғалиевтің еңбектері бар, тағы басқа еңбектерге сүйене отырып, ол үшін мынау Өзбекстан Республикасының орталық мемлекеттік архиві ашылу керек. Жаңыз мынау сол 20-шы 30-шы жылдардағы Темірбек болсын, Қоңырқожа болсын, тағы да енді зиялылар көп қой, олардың еңбектерін әлде де ашып көрсету үшін сол мұрағаттар жалпы ашылу керек. Өкінішке орай олардың барлығы қазіргі таңда жабық күйде отыр. Неге? Енді одан кейбіреулер саяси астар іздеудің керегі жоқ. Онда өйткені мен Өзбекстанға соңғы рет барғанымда 2012 жылы керек, енді пендешілік деген сөз бар ғой, пендешілік. Біздің кейбір зерттеушілер барғанда, кейбір делаларды қараған уақытта, дело деген не ғой жаңа? Істер дейді ғой енді, соны қараған уақытта мен кім екенін айтқан жоқ, сол архивтің қызметкерлері ескертті. Бір екі бетін жыртып алып кеткен біздің Қазақстаннан барған адамдар. Ол енді ол сол кездегі бір өріске қателік қой. Қателік қой, ол архивтің болмайды ғой. Енді маған нақты мен айта алмаймын, кім жыртып алды. Олар просто сөйтіп жауап берді маған сол кезде. Кіре алмайсыздар деді. Ол сыртқы істер министрінің арқылы нотасыз аз көп проблема болды сол кезде 2012-де. Мен өзім 2006-та кірдім, оның өзінде 2 жылдай күттім оған кіру үшін. Бірталай уақытым кетті. 2005-2006-та жұмыс жасадық қой барып енді. Өзім тақырыма қатысты жұмыс жасадым. Иә. Сіздің өзіңіздің жалпы айналысып жүрген тақырыбыңыз не өзі? Жалпы кандидаттық диссертацияңыз не болды? Осы біз соңғы сұрағымыз болсын. Сосын былай нәрсе ғой енді бәуке. Бұл енді ақырғы демей қояйық, тағы да Алла жеткірсе талай әңгімелесулеріміз, сұхбаттасамыз ғой деп ойлаймын, басты аяғыда бұл емес қой деп ойлаймын. Жалпы өзіңіздің кандидаттық диссертацияңыз не? Екіншіден қазақтың тарихы енді үлкен тарих қой, не десең де, ол енді адамзаттың бір құрамы, адамзаттық контекстпен қарағанда. Жалпы өзіңіз тарихшы ретінде менің тарихқа қосқан
Mesela cüylü değil mi? Nemese bir ahtan dağıtlar dağışı dağı, menin rölüm osu deyip, nene aytalasın? Mesela menin, bu osu yerge gelgende, menin atım atalat, deyken dey. Bir keremet kopart basadın deyip aytu, ınğaysı bular, yat bular. Menin zerttev tağırımın, kandidatlık tağırımın. Onu men ımıtpasam 2003 yılı bekittiniz. Tarih etnologiya üstünden aldım. Sol kezde ғалымдар көмектесті. Едіге Париканов деген ғалым, Сәулебек Рүстемов деген ағаларымыз. Солардың ықпалымен мынау Қазақстанның қоғамдық мәдени өміріндегі Орта Азия мемлекеттік университетінде алатын орын мен рөл деген тақырып. Орта Азия екен ғой бағанағы. Иә, САГУ деп аталамыз ғой. Соның осы қоғамдық мәдени өмірінде сол тақырыпта жұмыс жасадық. Тікелей көбіне мен сол Өзбекстан мұрағатына жұмыс жасадым. Мұрағаттар мен сол кездегі шыққан зерттеу еңбектері болсын, диссертациялық еңбектер болсын, архив материалдар болсын, солардың бәрін қарап отырып, тек Қазақстанға қатысты жағын зерттедік. Бұл университеттің жалпы Қазақстанға қандай рөлі бар? Қазақстанға не берді? Осы Қазақстанда кадр даярлаудағы рөлі қандай болды? Қазақ зиялыларының қалыптасуында жалпы Орта Азия мемлекеттік университетінің рөлі, орнының рөлі қандай болды? Сол кезде Өзбекстанда маған үлкен көмектескен ағамыз болды. Сейдолла Төлеуқұлов деген ағамыз болды. Ол кісі марқұм болып кетті. Екіншісі Оразымбетов Шырымбек деген ағамыз. Сағудың бүкіл нелерін тапжылмай біледі. Қай фондта қандай делалар бар, сол кісінің көмектерінің арқасында айтып отырады. Мына 34-ші қорды қара, 25-ші қорды қара, шығыс факультетінің қорын қара. Солардың жөн сілтеуімен сонда отырып, бір ай, екі айдай сол. Кейін тағы да келіп жұмыс жасап, сөйтіп сол архивте жұмыс жасадық. Бірақ енді өкінішке орай сол жұмысты ары қарай тереңірек кеңейтсем ба деймін. Үлкен монография ретінде шығару үшін. Менің қазіргі таңдағы зерттеу бағытым қазақ зиялыларының жалпы ағартушылық қызметі. Осы 20-30 жылдары ағартушылық қызметі біз толық аштық па? Соған тереңірек барсам деген. Сол бағытта зерттеу жұмысыма айналып жүрмін. Үлкен шыққан құжаттар жинағы болсын, монографиялар болсын, тағы да басқа зерттеу мақалалар болсын, солармен қарап терең барсам ба деген, үлкен бір монографиялық туынды жазсам ба деген, бұл енді алдағы уақыттың шаруасы. Одан кейін екінші мәселе осы қазіргі таңда тарихи тұлғалар, тарих тұңғиығындағы ашылмай жатқан тұлғалар, беймәлім. Соларды зерттеп жарыққа шығарсақ, жаңа өзіңіз айтып отырған қазақ датқалары, одан кейін мынау сол 18-19 ғасыр болсын, 20 ғасырдың болсын, сондағы тұлғалар белгісіз. Сартай батыр, Сырлыбай би, одан кейін айтайық, тағы да болса көбін айтатын болсақ, солардың барлығында кейбірі жарыққа шықты, әлі жарыққа шықпағандар қаншама, соларды сұрыптап тұлғалар тағылымы деген ба, үлкен бір зерттеу еңбек шығару, мақалалар жинағын шығару алда ойда бар. Одан кейінгі ой сол құжаттар жинағын шығару. Әсіресе мынау Өзбекстанның 315-ші қор дейміз. Сол қордағы құжаттарды ертең алдағы уақыт нететін болса, уақыт беретін болса, сол құжаттарға тереңірек барып, сол құжаттарды жарыққа шығаратын болсақ, онда мен бағана алдында айтып кеткен қазақтардың Орта Азия мен ықпалдастығы онда басқаша болар ма еді деп ойлаймын. Сол құжаттарды жарыққа шығарсақ па деген, жарыққа шығарсам ба деген, енді бір өзім емес, жалпы адамдармен жұмыла көтерген жоқ. Не дейді? Жеңіл дейді. Жеңіл дейді ғой енді. Коллективті жоба ретінде ұсынсақ па деген сол ойлар бар енді. Бірақ енді қазір енді жобаларды өзі ұтып қойын ғой енді. Әрине, әрине. Оның үстіне Өзбекстан мұрағаты жабық қазіргі таңда. Ол да бізге проблема болып отыр. Жалпы осы. Ой, бәрекелді. Бөке, арман мұраттарыңызға, ниеттеріңізге, ойлаған жоба жоспарыңызға Алла Тағала берекет берсін. Амин. Есіңіз алға бассын. Өйткені енді оның барлығы жеке сіздің ғана мәселеңіз емес қой. Жаңа деректің тірілуі, жаңа түсініктің келуі, анық пен танықтың арасында ажыратудағы мәселе ғой. Сондықтан бұл адамзаттың мына тарихқа қызмет қылу, адамның қарашығына қызмет қылу секілді, жанарына қызмет қылу секілді дүние ғой, анық қарау дүниеге. Сондықтан бір нәрін кіргізіп тұрған бір тарихшылық деген бір ғажап дүние ғой. Өстіп, кейін көсіліп,
suhbat bergeniñizge köp-köp rahmet. Tek aman bolunuz, ar qarayda eñbegiñiz jana bersin. Bul endi bağanada aytıp öttüm qoy, basıda ayağıda bolmas, talay uş jerde jaña direkterdi, jaña tüsnüklerdi bölüsötün bir kelel keñesterge bolat uş jerden el tablasız qoy dep eseptemin. Hurmetli körmen qavım, osı men bizdiñ bağdarlamamız tamam. Kelesi kez eskenşe tek esendik bolsun. Amandık bolsun.